Алматының Түрксіб ауданына қарасты Нұршашқан шағын ауданының тұрғындары әлі күнге дейін жол азабын тартып жүр. Жол жоқ болғандықтан жедел жәрдем келмейді, қоғамдық көлік қатынамайды. Кәріз құбыры мен ауыз су да тартылмаған. Жарықты да жеке қаржыларына тартып алған тұрғындар таза суды өздері қазып алған құдықтан ішеді. Түрксіб ауданының әкімдігіне арызданғанмен көпшілік одан нәтиже шықпағанына қапалы. Амалы таусылып арнамызға шағым айтқан тұрғындардың базынасын тілші Нұрлан Асқарлы тыңдап келді. Алтынбек Жарылқасынұлы 2014 жылы тұрып жатқан ауылының мегаполиске қосылғанын естіп, қуанышында шек болмапты. Себебі 3000-нан аса түтіні бар елді мекеннің Алматыға қосылғаннан кейін жағдайы жақсарады деп үміттенген. Алайда 5 жылда тек Нұршашқан шағын ауданы болып, атауы өзгергені болмаса, әлеуметтік жағдайы сол баяғы. Келе алмайтын бізге мына жедел жәрдем. Көшеміз батпақ дейді, бері қарай анау арғы Абылай ханы көшесіне тұрады, бізге бері қарай көшеге жете алмайды. Мына Бердіқожа көшесіне. Көріп тұрсыңдар, батпақ екен мына жердің өзі. Жол иә шаршатты енді, кішкене бар, жөндеу керек. Былтыр ғана өзіміз жөндегенбіз мына нелерді. Асфальт төсеп, қолмен жайып өзіміз жөндеп шыққанбыз. Қала ғой енді Түрксібке, Түрксіб ауданы. Жаңбыр жауса нұршашқандықтардың мазасы қашады, ал жұрт талай арызданған жергілікті басқару орындарының өкілдері жолды жөндеуге асығар емес. Нұршашқан шағын ауданының тұрғындары мәселесі бойынша 2019-20 жылдары су кәріз құбырлары жүргізіледі, ауыз су жүргізіледі. Одан кейін 2020 жылы, 21 жылдары жол салуға бастаймыз. Салып бітіреміз 2020 жылы. Түрксіб аудандық әкімдігінен әрекет болмайтынын сезген тұрғындар амалсыз өздері көлік жалдап тас төсеуге кіріскен. Бірақ мұны біреудің қалтасы көтергенмен біреуінің жағдайы келмейді. Сондықтан көпшілікке тегіс жолмен жүру үшін 2021 жылды күтуден басқа амал жоқ. Нұрлан Асқарлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.